Ганган Мингирбатыр дейді. Ойында жоқ бірінің Салтыков пен Толстой дейді. А Салтыков пен Толстой деген кім? Салтыков пен Толстой дегеніміз культурасы. Мәдени қабаты. Орыс тілінің. Омен іш қайсының шаруасы жоқ дейді. Я тілмаш, я адвокат болсам деген бәрінде ой. Ойында жоқ бірінің Салтыков пен Толстой дейді. Сосын мен айтамын да, кеш сен ағылшын тілін оқып отырсың, я оқимыз. Сендер Диккенсті оқыңдар ма? Оқыған жоқпыз дейді. Марк Твенді оқыңдар ма? Оқыған жоқсыздар. Селинджерді оқыңдар ма? Оқыған жоқпыз дейді. Сонда біздің қазір ағылшын тілін үйреніп отырғандар сол үстіңгі қабатын ғана алып отыр да жаңағыдай. Прагматикалық үстіңгі үстірт қабатын. А бірақ мәдениет ретінде меңгеру. Ол басқа. Ол басқа. Сонда Абай соны ескертеді. Я тілмаш, я адвокат болсам деген бәрінде ой. Ойында жоқ бірінің Салтыков пен Толстой. А Салтыков пен Толстой ол орыс тілінің мәдени қабаттары да. Ең құнды бізге керегі Толстой еді ғой дейді. Бірақ олардың да мен шаруасы жоқ дейді. Неге? Өйткені олардың бар ойы орысша үйреніп алып, жаңа тілмаш болып ақша тапсам болды дейді. Сол тұрғы, сол қазір ағылшын тіліне де сондай қатысты да, мысалы ағылшын тілін жаңағыдай не кіріп жатыр да, жаңағыдай адамның жаңағы бас еркіндігі, өзі біле, мысалы ол біздің мысалы мәдениетке ол кері әсерін тигізіп жатыр. А көп ата аналар мысалы оны түсінбей жатыр да. Олар ойлайды мысалы, ой мен қызым ағылшын оқып жатыр, шаруа бітті, бай болады, бақытты болады деп ойлайды. А шын мәнінде ол тіл арқылы жаңағы ұлттың іргетастарын шаятын нәрселер кіріп жатқанымен қарапайым ата ананың шаруасы жоқ және оған білімі де жетпейді. Өзге тілін насихаттайтындар бар ішінде. Иә, сондықтан ол тілдің де жаңағы қазақ айтады ғой, өнер үйрен, үйренде жирен дейді да мысалы. Иә. Біз мысалы соны біз мысалы мен өзім ойлаймын ағылшын курстарында ізгілікті насихаттайтын гуманизмді мысалы Чарльз Диккенс туралы кім айтады ғой, Флабер, а кім, Бродский, Нобель сыйлығының лауреаты Бродский айтады, Йосиф Бродский. Егер өзінің жаңағы Нобель сыйлығын алғанда Швед академиясында сөйлейді ғой әдетте, сыйлық алған, сонда айтады ғой, егер адамзат дейді Чарльз Диккенсті оқитын болса әлемде соғыс болмаушы еді дейді. Мысалы деймін да, міне мен өзім ойлаймын, біздің мысалы жаңағы адамдар балаларға беретін контентіміз мысалы иә ағылшын тілінде сондай гуманистік жаңағы нәрселер болу керек та, жаңағы адамзаттың бәрін сүй дейді ғой, гуманитис дейді ғой, хомо хуманитис деген человек человечный. Жалпы гуманизм ол адамшылық деген сөзден шыққанда, біз Абайда адамшылық деген сөз көп бар да, соны мысалы латындар хуманитас дейді сөз, одан кейін гуманизм шығады, дұрыс па? Сіз оқыдыңыз ғой. Бізге сол гуманистік бағытта ағылшын керек. Бізге анау жаңағы бала туа ма тумайын ба өзім білмейтін ағылшынша керек жоқ. Өйткені сол бағытта ағылшын арқылы кіреді, сөз ба? Тұрмысқа шығамын ба шықпаймын ба, маған мен өз шаруам дейтін де ағылшынша бар. Дұрыс па? Бұны сен енді Англияда болып келдің ғой. Иә, иә, иә. Ол жақта жаңағы оны кім не дейді, ана Болат Атабаев айтқан оны, жабайы еркіндік дейді. Мен Германияда 8 жыл тұрып келді ғой Болат Атабаев. Сонда сұрайды ғой кім, Қанат Ескендір өзінің интервью, Германияда не оқыдыңыз дегенде, ол қандай арманда, ол жақта жабайы еркіндік бар дейді. Ол не дейді? Ол адам мен адамның шаруасы жоқ дейді. Көрдіңіз? Сондан мен өзім ойлаймын, ағылшын тілі керек бізге, бірақ бізге ағылшын тілі қандай керек, яғни адамшылыққа шақыратын. Жаңағы біздің жаңағы беткі прагматикалық жаңағы пайда келетін ағылшын емес, ол да керек әрине, бірақ оның жаңағы мәдени қабаттарын игерсе деймін да біздің жаңағы оқушыларымыз.